14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Түркия үкіметінің халықаралық ынтымақтастық және дамыту жөніндегі агенттігі ұсынады. Солтүстік батыс шетінде көсіліп Нигер республикасы жатыр. Әуеден қарасаң, кәрі құрлықтағы шекаралы мемлекеттің шағын қалалары сары көрпеге тасталған бір уыс тарыдай елестейді. Көктен төмен қарай құлдилаған ұшақ әуедегі салқын ауаны артқа тастап, ауасы қапырық қалалардың бірі Нигер республикасының астанасы Ниамей қаласына қонды. Стамбулдан аттанған топтың сауапты сапары осы қаладан басталады. Алып әуе кемесінің бауырынан түскен 52 адам ғимараттың есігіне қарай жылжыды. Еріктілердің мына шалғайдағы мекенге алғаш келуі емес екендігін бірден ұқтық. Әуежай терминалындағы абыр-сабыр, жүктеудегі әуре сарсаң, құжаттарды тексеру, осындай әдеттегі рәсімдерден кейін топ тест сауа қаласына аттанады. Ниамейден 760 шақырым қашықтықта орналасқан тест сауаға сапарымыз әрі ұзақ, әрі қызықты болмақ. Десекте, әрбір істің басы мен басшысы болады. Ең алдымен соған тоқталғанымыз жөн болар. Әрбір іс-әрекет ең алдымен идеядан туындайды. Идея дегеніміз кәдуілгі біздің ойымыз. Кез келген адамды арманына жетелеп, мақсатына апаратын ол ақыл ойы. Тіпті жақсылық жасардың алдында қалай жасау керектігін ойланбасақ, арты жамандыққа ұласып кетуі де мүмкін. Бізді күллі мақлұқаттан айыратында осы қасиетіміз. Ал идеямыз иманмен ұштасқанда, адамдардың қайырымдылық жасауға, сауапты іс істеуге аңсар ауады. Ал Түркиядан Нигер республикасына аттанған қандастарымыздың бойында осы қасиеттер берік ұштасқан еді. Қайырымдылық жақсылықтың түп қазығы десек болады. Алла Тағалаға ең бір сүйікті амал саналады. Әр адам өз менін ғана қанағаттандырып, біз деген ұғымнан алыстап қалса, жүректі қараңғылық басады. Сондықтан тек ел ішінде ғана емес, жалпақ дүниеге жақсылық жасап, қайырымдылық қылуды жас кезімнен армандайтынмын. Аллаға шүкір, ізгілікке жаны құмар адамдардың басын қосып, талай жылдан бері Африканың көптеген мемлекеттерінде болып, ондағы мұқтаж ағайындарға қол ұшын создық. Әрбір істі бастардың алдында жүректе сенімсіздік болады. Мен де ең алғаш еріктілер ұйымына келгенде елден жырақ орналасқан Африка құрлығына барып жұмыс жасауға қорықтым десем болады. Бұрын барып көрмегеннен кейін танымайтын жердің арасы бұлай тұрсын, массасынан жүректене дегенсің. Бірақ мені жақсылық жасауға деген ынта ықыласым үнемі алға сүйреп отырды. Өзгелерге қайырымдылық жасасаң, жүрегіңе мейірім ұялайды. Бір ауыр жүктен босағандай сезінесің. Шыны керек, Нигер республикасына алғаш барғанымда, ондағы адамдардың жағдайы менің көңілімді босатты. Бір рет барып келгеннен кейін, тағы да сол жаққа баруды мақсат тұттым. Енді еріктілер дегендер кімдер? Соған тоқталайық. 1992 жылы Тика қайырымдылық қоры құрылған болатын. Түркия Республикасының премьер-министрінің аппараты жанынан құрылған ұйымның құрамына Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Түркменстан, Кавказ секілді мемлекеттер кіреді. Ал еріктілер сол Тика қоры қаржыландыратын ұйым саналады. 1966 жылы Түркияның Варто қаласындағы 7 балдық жер сілкініс көптің есінде болар. Міне, еріктілер ұйымы сол апат болған ауданнан табылып, көмек қолын созған еді. Ал Пәкістан, Кения, Сомали, Чад, Нигер секілді мемлекеттердің мұқтаж жандарына азық түлік жеткізу, сусыз аудандарға құдық қазып беру секілді игі істерді еріктілер жыл сайынғы дәстүрге айналдырған. Тика қоры Түркияның 8-ші президенті Тұрғыт Озалдың тікелей қолдауымен құрылған болатын.
Біздер 2005 жылдан бастап Африкадағы ағайындарға көмектесуді мұқтап қолға алдық. Қарақұрлықтағы ең алғашқы кеңсеміз Эфиопияда ашылған болатын. Жыл сайын Нигер, Чад секілді мемлекеттерге сапарлатып, сондағы мұқтаж адамдарға көмектесетін еріктілер ұйымын барлық қажеттіліктермен қамтамасыз етеміз. Біздің ұйым мүшелерінің барлығы ешбір жалақысыз жақсылыққа қызмет етеді. Сондықтан да ұйымымыздың атын еріктілер деп атадық. Біздерге тек Түркиядан ғана емес, шетелдерден де адамдар келіп, біздің ұйымға мүше болады. Солардың бірімен тілдесіп, шалғайдан келіп, бізге қосылуының себебі неде деп сұрағанымызда, жақсылықтан ләззат алатындығын жеткізген еді. Шынымен де қайырымдылық жасау адамның ішкі имани ахуалын күшейтеді. Аллаға шүкір, жылдан жылға қатарымыз көбейіп келеді. Тіпті Африкада тұрақтап, жергілікті тұрғындарға күнделікті көмек жасаймын деуші бауырларымыз да жетерлік. Бүгінде әлемнің 20 мемлекетінде Тика қайырымдылық қорының 23 үйлестіру кеңсесі жұмыс жасайды. Бұл ұйымның Қазақстандағы кеңсесі 1995 жылы өзінің жұмысын бастаған болатын. Алғашында Алматы шаһарына табан тіреген ұйым 2009 жылы Астанаға қоныс аударды. Қайырымдылық жасауда дүние жүзіне үлгі болып отырған ауқымды ұйымның Қазақстанда жаңа кеңсесінің ашылуы тың жаңалық емес. Себебі мемлекетіміздің Түркия елімен байланысы сонау ертеден үзілмей келе жатқан адал достықтың айқын көрінісі. Еліміз тәуелсіздігін жариялағанда бізді егеменді ел ретінде алғаш таныған да Түркия болатын. 1992 жылдан басталған екі ел арасындағы дипломатиялық қарым-қатынасқа осы уақытқа дейін бірде бір рет сызат түскен емес. Бүгінде елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Түркия басшысы Режеп Тайып Ердоғанмен жиі кездесіп, келелі кеңес құруы екі азаматтың достығынан, екі елдің бауырластығына ұласып жатқан әлемі көрініс. Тика тек Түркияда ғана емес, жалпы дүниежүзіндегі ауқымды ұйым саналады. Бүгінде әлемнің көптеген мемлекеттерінде ұйымның кеңселері орналасқан. Біздер Қазақстанмен тығыз байланыс орнаттық. Жақында Мұхамеджан Тазабек басқаратын асыларына телеарнасымен Нигер Республикасындағы Тесао қаласына барып қайтуымыз сол достығымыздың айқын көрінісі. Құм, ыстық ауа, әр жерде бір тарбиған ағаштар. Алғаш көзге түскен көріністер осындай. Ниамейден Тессауға қарай бағыт алған жолаушылар көлігі ойқы-шойқы тас жолмен әрең қозғалады. Тесауа, еріктілер тобы Тессауа қалашығына жетті. Еріктілерді тиеген автобус бірден жергілікті емханаға тартты. Оларды алда ауқымды жұмыстар күтіп тұрды. Емхананың ауласында қара құрым жұрт. Еріктілер келет деген хабарды естіген Тессауа тұрғындары күні бұрын кезекке тұрған. Душар болған жалғанның сынағына адамдар бар. Зар болған бір адамға үлдеменен бүлдеге орамаяқ. Сен олардың қал жайын сұрадың ба? Мұна жалғанда сіздер мен біздердің көмегімізге шын мұқтаж адамдар бар. Оларға қомақты қаржына берудің қажеті жоқ. Риясыз күлкіңізбен жылы сөздеріңізге мерейлері өсіп, көңілдері шалқып қалады. Олар кімдер десеңіздер, олар Африкадағы бауырларымыз. Жоқшылықты күліп қарсы алып, таршылыққа сабыр ете білген ағайындарымыздың ісін Алла жеңілдетсін. Ассалауму алейкум, құрметті телекөрермендер. Асыларнаның түсірілім тобы Африкадағы Нигер Республикасы Тесауа елді мекеніндеміз. Түркия Республикасының ауқымды жобасы саналатын Тика қорының ұйымдастыруымен 50-ге тарта дәрігерлер осында келіп, дертті ағайындарды емдеу үшін барын салып жатыр. Ассаламу алейкум. Комен сава. Бүгінгі таңда Африка құрлығы ауру ең көп тараған аймақ саналады. Еріктілер ұйымының басты мақсаты Африкаға дәрігерлер жіберіп, дертті жандардың санын бір адамға болса да кеміту. 2005 жылы құрылған ұйым бүгінгі таңда 2300-ге жуық адамға ем көрсеткен. Мұнда малярия, сары ауру, көз және тіс аурулары кең таралған.
астында. Бір ауылдан бір ауылға әрең қатынап жүрген халықтың үлкен қалаларға баруға тіптен мүмкіндіктері жоқ. Еріктілер ұйымы осындай шағын қалашықтарға барғанда халықтың қуанышында шек болмайды. Солармен бірге өзім де қатты қуанамын. Дүние есігін ашқан әрбір сәбидің үні тәтті. Нигер Республикасында дүниеге келген әрбір бала өмір сүру үшін емес, мына жалған дүниеге уақытша аялдау үшін туатындай. Бұл мемлекетте бала өлімінің көрсеткіші өте жоғары. Әсіресе бір байқағанымыз, Африкада балалар ауруы кең тараған. Әрине өте ауыр жағдай. Осы Тесауа елді мекеніне келе жатқанда осы балалардың өмірін құтқарайық, балалардың өмірін сақтайық деген жазбалар жазылған бағандарды көп кездестірдік. Шынында да бұл балалардың амандығы, саулығы бұл біздің болашағымыздың кепілі. Кейінгі кездері балапаным қатты жүдеп кетті. Төсектен тұрмайды, тамақ жемейді. Осы зорлап отырып, бір-екі қасық сұйық тамақ ішкіземін. Қою аса мүлдем тәбеті тартпайды. Қаладағы шағын медициналық пунктте бірнеше мәрте алып келген болатынмын. Бірақ еш нәтижесі болмады. Менің баламды дәрігерлер кеше қарады. Қолыма бірнеше дәріні ұстатқан еді. Және қалай уақытында беру керектігін айтқан болатын. Солардың кеңесі бойынша балаға дәрілерді ішкіздім. Түнімен жақсы ұйықтады. Әйтпесе, орындары ұйықтамай мазасы кетуші еді. Баламның ішіне үлкен жара шығып, соны емдетуге келдім. Басында саусақтың ұшындай ғана сүйел сияқты болатын. Кейін келе үлкейіп жараға айналды. Түнде баламды төсекте таңып қоятымын, әйтпесе, ары-бері аунап жатып, ішіндегі шарасына тиіп кетсе, жарылып кетеме деп қорқыттым. Шағын ғана Тесауа қалашығында 10 мыңнан астам адам тұрады. Қаланың маңына топтасқан бірнеше ауыл бар. Оларға қаладағы медициналық пунктке келу мұңға айналған. Себебі, құмнан аяқ алып жүру мүмкін емес. Сондықтан көбіне мұндай адамдар ақырғы сәтін күтіп, үйінде қала береді. Оларды барып алып келетінде ешкім жоқ. Мұны біз Тесауаның сыртындағы ауылдарды аралап, халықтың тыныс тіршілігімен танысқанда бірақ білдік. Асыл арнаның түсірілім тобы еріктілер ұйымына қолдан келгенше көмек көрсетіп жатырмыз. Тесауа елді мекенінен алшақта жатқан ауылға арнайы ат басын бұрып, осында ауыр халде жатқан бүлдіршіннің хал жағдайын сұрауға келдік. Егер мүмкіндік болса, ол кішкене бүлдіршінді өзімізбен бірге ала кетпекпіз. Ендеше кірейік. Саба, саба. Нигерлік ағайынның жанайқайы көздерінен мұң боп көрінеді. Қол жайып ешкімге жалтақтамаса да, кез келген уақытта көмек қолын созатын мұсылман бауырлардың барын білет. Төрт түліктің ішінде ешкі, сиыр секілді жануарларды Тесауадан жиі кездестірдік. Мұндай түліктердің өзі шаруаға мығым бақуатты адамдардың үйінде болады. Ал кедей шаруалардың қоралары қаңырап бос тұр. Кейде өлместің қамы үшін дүйім бір ауыл бірлесіп, 3-4 ешкі сатып алып сонымен күнелтеді. Мұндағы тұрғындар осы ешкінің арқасында күн көреді. Сүтін ішеді, етін жейді, және терісін астарына төсен шығылады. Біз үйіне келген Лаули Мырзаның мұнда ешкілері жоқ болып шықты. Ал мынау тұрған, өз тамақтандырып отырған ешкілер көршісінікі. Бос уақытында осы ешкілерге келіп өз қолынан тамақ береді. Өзі іштей осындай бір ешкілерім болса ғой деп армандайды. Және бір таңғаларлығы, мына ешкілердің иесі саналатын көршілері қиын қыстау заманда осы Лауали Мырзаның отбасымен етін, сүтін бөлісіп тату-тәтті ғұмыр кешкен. Бір күнін бірге жалғаған жұрт. Күні сығанда үйдің көлеңкесін паналайтын шаруа адамдары
күннің қызуы қайтқанда күн көріс қамына қайта кіріседі. Бір тостаған тарыны талға жауғылып, бір ожау суға шүкір еткен ағайындардың сабырына таң қалмасқа шараң жоқ. Қабырғасы қамыстан қаланған тапал тамдар ертедегі үндіс тайпаларының тар кепелерін елестетеді. Осындай тар үйде бір отбасы тұрып жатыр деп ойлаудың өзі қиын. Мұнда отбасы осындай кішкене ғана кепе бөлмеде тұрып жатыр. Сыртынан қарағанда киіз үйдің жалпы сұлбасына ұқсайды. Бірақ кәдімгідей қамыспен қапталған. Енді өте жұпыны. Келіңіз, отағасы қайда? Келіңіз, кіріңіз. Бірнеше ай болды ауырып жатқанына. Мінекей енді қарап тұрсыздар. Соңғы кездері өте жағдай төмендеп кеткен, ауыр халде жатыр. Енді алла берсе мүмкіндік болса, бұл баланы білікті мамандарға, білікті дәрігерлерге апарып көрсетеміз. Әрине тілмен айту оңай ғой бәрімізге де. Бірақ мына жерді көзбен көру, мынау бөлменің ішінде қолаңса есті мұрынмен сезу түсіндіру мүмкін емес. Әрине камераның ес сезу құрылғысы жоқ, айтпесе мына жердегі қолаңса есті есігетін болсаңыздар мұрынды жарады. Және Лаули бауырымыздың мінекей жары бар екен, және екі баласы бар екен. Мынау үлкен баласы ауыр мүшкіл халде жатқан. Мынандай мынандай жатар кезде мына жерге Лаули жарымен бірге жатады да балалар мұнда қоныстанады. Солай емес пе? Балалар мұнда қоныстанады. Сөйтті мына біреу пердені жауып қояды. Айналасы мінекей 4-те 4 метр. Бір отбасы 4 адам сиіп жатыр. Лаули бауырымыздың үйіндегі кішкене бүлдіршіннің сырқаты ауыр. Кішкене баласының қандай дертке шалдыққанын да білмейді. Еріктілер ұйымының келгеніне мына отбасы шынымен қуанып отыр. Қазір өздеріне айтып ек, иә деп бас шұлғып, қуаныштарын жеткізіп жатыр бізге. Десек те, мынау елді мекен Тесауа қалашығынан 10 шақырым жерде орналасқан. Әрине қатынау өте қиын. Сондықтан мүмкіндік болса, бұл кісілерді отбасымен біз Тесауа қалашығын алып кетеміз. Солай ғой? Иншалла. Жазылып кетесің бауырым әлі. Алла шипасын берсін саған. Бала ауырса, жүрек сыздайды. Емханаға жедел жеткізілген бүлдіршінді дәрігерлер шұғыл тексерді. Дәрігердің қарауынсыз дәл осылай тағы да бірнеше күн жатқанда, бүлдіршіннің жағдайы мүлдем ауырлайды екен. Іс арасында дәрігерлер солай деді. Баланың денесі құрысып, қимылсыз қалған. Тіпті система қоярда білегіндегі тамырын таба алмай әуреге түсті. Ақыры білек тамырын таппай, системаны мойындағы күре тамырға салды. Қазір дәрігерлер бүлдіршінді қарап жатыр. Әрине аурудан қатты ауырып қиналып жатқаны байқалады. Бірақ десек те қазір жағдай бір қалыпты. Мына білікті маман Стамбулдан келген дәрігер бүлдіршінге системаны егейін деп жатыр.
еріктілер ұйымның Нигер Республикасына бұл 22-ші рет келуі. Әр келген сайын көптеген адамдарды емдеп, елдің алғысына бөленеді. 50-ге тарта дәрігердің ішінде хирург, окулист, тіс дәрігері, педиатр, уролог, акушерлер бар. Тынымсыз еңбек, бәрінде жеңбек дегендей, айналасы 10 күннің ішінде әрбір дәрігер 100-ден аса адам қабылдайды. Итапланды үшін аста. Genelde burada çoğunlukla gördüm. Afrika'da tis ауырмайтын адамдар кемдеген. Әлбетте, мұнда тіс тазалығына көп көңіл бөлмейтіндіктен солай болады. Оның үстіне дұрыс тамақтанбаудың салдарынан тіс зақымданады. Мәселен, бүгін бір адамды қабылдаған едім, ол тісі қатты ауырған соң, оны өзі жұлып тастаған. Соның кесірінен зақымданған тісі іріңдеп асқына бастаған. Қайта дер кезінде келіп, қабылдап емдомын көрсетеді. Осы 10 күндікте емхананың сыртында кезекте тұрған адамдардың барлығына көмек көрсетеміз деген үміттемін. Біздің елімізде жағдай жақсы, ал Африка құрлығы көмекке шынында зәру. Мен еріктілер ұйымын интернет арқылы тауып келген болатынмын. Бүгінде сол ісіме еш өкінбеймін. Бізде технология қарқындап дамыған ғой. Кез келген дертті емдеудің жаңа технологиялары пайда болды, ал Африкада мүлдем басқаша. Адам емдеу жауапкершілігі мол жұмыс. Әсіресе дерті бойына дендеген жандарды емдеп жазу дәрігерлерге екі есе міндет жүктейді. Тика қорының қолдауымен құрылған еріктілер ұйымындағы дәрігерлер осындай ауқымды жұмыстармен айналысып жатыр. Таңғы сағат 8-ден кешкі сағат 8-ге дейін тынымсыз еңбек етуде. Бірақ солай бола тұра, мұндағы кезекте тұрған адамдардың саны көбеймесе еш азайған жоқ. Бірақ бір таңғаларлығы, осы уақытқа дейін дәрігерлердің аузынан бірде бір рет шаршадым деген сөзді естіген жоқпыз. Алла тағала ол кісілерге разы болсын. Тесауада тіршілік бір қалыпты өтіп жатты. Айналада мұқтаждықтан түрлері жүдеген адамдар. Десек те, көздерінде адалдық пен имандылықтың нұры байқалады. Қанша жерден жаны жүдеп, тәні ауырса да намаз уақыты келгенде жайнамаздарын жайып, емхананың ауласына салынған шағын намазханада құлшылықтарын өтейді. Аурухана ауласындағы жұрт айхай шусыз өзінің кезегін күтіп тұр. Барлығы дәрігерлердің біліктілігіне сенеді. Бірақ адамдарды дертті қылып сынайтында, оларды емдейтін де Алла екендігі әмбеге аян. Өткенде ауыр халде емханаға жеткізілген бүлдіршін есімізден шыққан жоқ. Дәрігерлер баланы өзге дертті адамдардан бөлек палатаға жатқызып, тыныштық керек екендігін айтқан болатын. Содан бері осы баланың ауыр жағдайын әлеуметтік желілер арқылы көрген көптеген бауырларымыз оның халін сұрап хабарласып жатты. Лаолидің қорамда бірлі жарым ешкім болса, менен бақытты адам болмас деген еді. Бізде сол ескі танысымыздың үйіне арнайы ат басын бұрып, кішкене баласының жағдайын сұрап шықпақпыз. Сондай-ақ, асыларына телеарнасы және оның жанашырларының атынан Лаоли бауырымызға кішігірім тосын сыйлығымыз бар. Осындай ізгі ниеттің әсерімен қаладағы базарға тарттық. Мінекей біз Тесауа қаласындағы дүкендердің біріне тоқтадық. Иншалла Лаоли бауырымыздың үйіне қажетті азық түліктерін аламыз. Сол үшін бізге мына жол серігіміз Бакари бауырымыз көмектеседі. Ал Бакари, онда жүр, таңдайық. Да. Каша у всех. Спасибо.
Макари, Макари, ес таш бер. Ага, о, бәрекелді. Ал, бисмилла деп, ауылға жыл жиғы онда. Ие, нигерлік бауырымыздың бір апталық азық түлігін сатып алдық. Дегенмен, базардан аша тұяқты мал басын таппадық. Ұзыннан ұзақ жайғасқан дүңгіршектерге бас сұғып, иелерінен ешкіні қайдан алуға болатынын сұрап едік, Шалғайдағы елді мекенге баруымызға кеңес берді. Сонымен, Бакари екеміз алыстағы ауылға тартып кеттік. Нигер республикасында үш ешкісі бар адам дәулетті жан саналады екен. Алла тағала бізге Лаули бауырымызды бекер жолықтырған жоқ шығар. Қолымызда бар азын аулақ қаражатқа сол бауырымыздың тұрмысын кішігірім болсын жақсартып беру ойымызда бар. Енді досыңа сыйлық алсаң, өзіңе сатып алғандай қылып таңда дейді ғой. Бізде бүгін Лаули бауырымызға ешкілердің ең жақсын таңдауға тырысамыз иншалла. Тессауа қаласының маңайына топтасқан ауылдар көбіне ешкі малын ұстайды. Оның өзінде ешкіні тек ауқатты отбасылардың қорасынан ғана көруге болады. Ал Лаули сияқты тұрмысы қарапайым шаруа адамдары малым болса ғой деген арманмен ғана өмір сүреді. Бакари тізгіндеген қызыл тұлпар әпсетте діттеген жерімізге жеткізді. Алыстан келген қонақтарды ауыл тұрғындары жылы қарсы алды. Арнайы іздеп барған саудагер бауырымызды үйінен таптық. Неге өзімізге ұнаған ешкілерді таңдап алдық, бағасында келісіп қойдық. Аға, 65 мың сефаға келістік қой. Келістік. Ендеше, ақша сізге, ешкі бізге. Алпыс бес мың сефа. Yes. Окей. Окей. Ешкілерді көлікке сап беріңіздер. Жарай ма? Жүріңіздер. Көтір, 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 көтір. Аллаға шүкір, мінекей іс бітті. Енді барып Лаули бауырымызды қуантайық, иншалла. Енді басқа тірлікті кішкене ысыра тұрып, ең алдымен осы бүлдіршіннің хал жағдайын сұрап шығайық. Лаули! Лаули! Бауырым, қалайсың? Ассалаумағалейкум. Қалайсың бауырым? Амансың ба? Қалай жағдайың? О, машалла, машалла. Аллаға шүкір. Баланың жағдайы дұрысталып қапты. Лаулидің өзі де айтып отыр. Енді Лаули бауырымызға алып келген тосын сыйымызды көрсетейік. Лаули бауырым, жүр, жүр. Бәрі дұрыс қой, үйші аман есен. Жұма намазға барасың ба? Ал, Лаули. Мінеке. Үш ешкі саған. Осы ешкіні көбейтіп, біз келесі жол Африкаға келгенде, сенде үшеуіміз 30 ешкі болсын Алла қаласа. Жарай ма? Үш ешкіні 30 ешкі қыл. Жағдайың дұрыс талып кетсін, бауырым. Еш мұғайма, жарай ма? Бәрі дұрыс болады. Мінекей, бауырым. Мынау Радов бол, саған. Ана, кішкентей балаңа жақсылап тамақ бер. Адамның денсаулығын арттыратын осындай
пайдалы тағамдар. Мінекем, мына жерде ұн бар, міне құрма бар, мына макарон бар, мына шай бар. Балаңа және өзіңе барынша жақсы тамақ істеп ішіңдер, жарай ма? Жер бетінде ізгілік барда жақсылық ешқашан жойылмайды. Көмекке аса мұқтаж африкалық ағайындарымыз дүние жүзінің назарында. Бәріміз бір адам атадан тараған ұрпақпыз. Бес құрлық бес саусақтай жұмылса, ауру мен мұқтаждықтан көз ашпаған Африка құрлығын осына алып, жылытары сөзсіз. Біз апарған бірлі жарым ешкі, Лаоли бауырымыздың күнкөрісіне көмек болады деген үміттеміз. Бәлкім, алыстағы Қазақстан деген мемлекеттен келіп, көмектесіп жатқанымызды ұқпағанда шығар. Бірақ әрқашан, жер бетінде жақсылықтың әлі жоғалмағанын біліп жүретін болады. Оның тілін түсінбесек те, көздерінен алғыс, қимылынан бата беріп жатқанын анық ұқтық. Бакари тізгіндеген темір тұлпар кері бұрылып, құмдауыт жолдарымен Тессауа қаласына жүріп кетті. Артымызда қолын бұлғап, Лаоли қалып барады. Тұрмысы төмен отбасыларға ешкі үлестіру, еріктілер ұйымының ертеден қалыптасқан дәстүрі. Сапар соңына қарай, Түркиядан жеткен қандастарымыз алдын ала жасалған тізім арқылы ешкілерді иелеріне тапсырды. Ал ойламаған жерден келген ризықты қабыл алушылар Алланың бергеніне қуанып, садақасын сарқып берген адамдарға ризашылықтарын жеткізіп жатты. Құм құшағындағы Тессауа. Алыстағы Африканың Шалғайдағы қалашығына сапарымыз көзді ашып жұмғанша өте шықты. Ізгілікті іздеп келіп едік, таптық. Жақсылық жасауға құлшынған топпен келіп, сабырлықты дос тұтқан, шүкірлікті жолдас еткен ағайындармен таныстық. Мұқтаждықтан белі бүгілсе де, бойындағы қайраты өшпеген, жоқшылықтан жүдегенмен жүректегі имандары солғын тартпаған халықтың тіршілік формуласы бізді қайран қалдырды. Біз сіздерге көрсетпек болған Тессауаның тіршілік формуласы осы.